Салемет сіздерме құрметті киносүйер қауым. Сіздермен бірге 24 кезет телернас арқылы қауышып отырғанымызға өте қуаныштымыз. Әдеттегідей осы уақытта профильм бағдарламасын тамашалап отырсыздар. Ал менің аты жөнім Динара Кунафина. Сіздерде мен сияқты жақсы кино бақылаушысыздар ма? Әлемдік кинематографияның соңғы жаңалықтарын бақылайсыз ба? Онда біздің бағдарлама дәл сіз үшін. Бізбен бірге болыңыздар. Ал біз бастаймыз. Бүгінгі бағдарламада Роберт Паттинсон «Қызмет» қара тізім жобасын тәрк етті. Екі бірдей ағылшын сэрі жаңа картинаға бекітілді. Анна Кендрик бас кесерге ғашық болады. Еспер Гансландтың «Қызмет» қара тізім фильмдегі басты рөлге Роберт Паттинсон 2 жыл бұрын бекітілген. Алайда осы аптада актердің жобаны тәрк еткені белгілі болды. Егер біздің батыстық әріптестер сөзіне сенсек, келісім шартың бұзылуына себеп жұлдыздың жұмыс күнінің тығыздығы болса керек. Кім біледі, мүмкін Паттинсонның көңілі басылып қалған шығар. Себебі 2012 жылы бұл картина туралы ойлар актерді қатты қуантқан. Сол кезде актер фильм жұмысының ертерек басталғанын тілеген. «Космополистің» түсірілімі, оның Каннда көрсетілуі және де менің жаңа жобам «Қызмет» қара тізім, міне осылар менің өмірімдегі ең бақытты сәттер. Естеріңізге сала кетейік, «Қызмет» қара тізім фильмі Саддам Хусейнді іздеу операциясын басқарған әңгімелесуші Эрик Меддекстің өмірі туралы әскери өз кітабында Ирак диктаторына шабуыл жасалғандығы жайлы анық жазады. Паттинсонның дәл осы сөйлесушінің бейнесін сомдауы тиіс еді. Алайда бұлай жазбаған екен. Енді жоба құрастырушылары тез уақыт ішінде басты рөлді орындаушы актер іздеуге тура келеді. Себебі лентаның түсірілімі уақыт ағымдағы жылдың күзіне жоспарланған. Өткен Канн кинофестивалінде Роберт Паттинсонның жанкерлері актердің «Жұлдызды карта» фильміндегі ойынын бағалады. Жобаның авторы Канн кинофестивалінегі екі дүркін пальма бұтағының егері Дэвид Кроненберг. «Жұлдызды карта» фильмі 2014 жылы ең көп күтілетін ленталар қатарына еніп, «Қиял фабрикасының» актерлары, агенттері, продюсерлері мен басқа да қызметкерлерінің бұқарадан тыс және сахна сыртындағы жұмыстарын көрсетеді. Кроненберг Голливуд өміріне үңіле қарап, батыстық мәдениетті түсіндіруге тырысты. Режиссер өз сұхбатында төмендегілерді айтып өтті. «Жұлдызды карта» Голливудқа арналған киносатира. Бұл Брюс Уэгнер үшін қарапайым сценарий және де Брюстың табиғатына сәйкес. Жай ғана сатира болса да, әсерлі, күлкілі, әрі қызықты туынды. «Автобан Штырман» трейлерінің сынақ кастингі да өз мәресіне жетті. Фильмнің актерлік құрамына екі бірдей британдық сэрлар Энтони Хопкинс пен Бен Кингсли енді. Сонымен қатар жас актерлерден Николас Холт пен Фелисити Джонсы жобаларға қатыспақ. Автобанның сюжеті бойынша Холт пен Джонс сомдайтын американдық жас отбасы Хопкинс пен Кингсли ойнайтын келіспеушілік тудырған екі қылмыскердің жолымен жүреді. Осы келіспеушілік үшін жұп қашқындарға айналады. Фильмнің оқиғасы түсірілім жұмыстары жүрген Германияда өтеді. Картинаның режиссері бір жыл бұрын жарыққа шыққан «Тұзаққа қош келдіңіздер» фильмін түсірген Эрен Криви болмақ. Бен Кингслидің автобан жобасына қатысуының арқасында Роберт Земекис «Аспан бұлттарына жету» атты жаңа картинасын түсірімін кенге қалдырды. Енді режиссер әрі актер Джозеф Гордон-Левитке басты рөлге бекітілген Бен Кингслидің босағанын күтуге тура келеді. Естеріңізге сала кетейік, Роберт Земекис Кристофер Браунмен бірлесіп, арқанда жүрген Филипп Петтидің өмір жолы бойынша жазылған сценарий жұмысын жасайды. Мұнда қайтпас мінезді француз егіз бүкіл әлемдік сауда орталығы мұнараларының арасындағы арқаннан сақтандырусыз өтіп шығады. Земекис мұнаралардың біріне шоғырланбайды. Дегенмен бүкіл әлемдік сауда орталығы хабарландыру орталығы болатын сияқты. Ал бұған дейін қоюшы Петтидің өмірлік қағидаттары мен әрекеттері туралы көрсетеді. Көкке жетсем фильмінің жұлдызы Анна Кендрик пен Сэм Роуэлл «Мистер Идеал» романтикалық комедиясының басты рөліне тағайындалды.
Осы жанрдағы көптеген фильмдерден комедияның айырмашылығы мұндағы басты кейіпкердің баскесерлігінде. Кендриктің кейіпкері өзінің армандағы адамын кездестіріп, онымен көңіл қосып, өз сүйіктісінің бір кездері ақша үшін адам өлтірумен айналысқанын білгенге дейін бақты сезінеді. Қызды бұл хабар таңғалдырып қорқытады. Роквеллның екі жақты өмір сүретін кейіпкерді сомдауы бірінші рет емес. Ол бұған дейін осыған ұқсас рөлді «Қауіпті адамның мойындауы» фильмінде ойнаған. Баскесер романтик туралы сюжетте Гросс Пойнттағы кісі өлтіруге ұқсайды. Мистер Идеалдың сценаристі «Хроника» жастар фантастикасының мәтінін дайындаған Макс Лэндис болмақ. Кендрик пен Роквелл ойнайтын жобаның режиссерлері Пако Кабесас. Оның бұған дейінгі соңғы фильмі осы жылдың басында жарыққа шыққан «Токарев» фильмі. Анна Кендрик өзінің жас екеніне қарамасан, кино және театр актрисасы ретінде көпшілікке танымал. Жас актрисаның аса дарындылығы 40-тан астам фильмдерге түсуге септігін тигізді. Олардың ең қызықтылары туралы біздің келесі сюжеттен біле аласыз. Анна Кендрик есепші мен тарих мұғалімінің отбасында туылған. Оның ағасы актер Майкл Кук Кендрик. Анна мен Майкл алғаш рет 10 жасында түсірілім жұмысына қатысады. Ол кезде ата-аналары балаларына Нью-Йорктағы бірнеше тыңдалымға қатысуға рұқсат береді. Ал 1998 жылы Анна бірінші рет Бродвейдегі сахнада көрінеді. Және де өзінің бірінші рөлі үшін Тони марапатына ие болып, бұл жас актрисаның үлкен жетістігі болады. Кейінірек Кендрик көптеген спектакльдерде және де мюзиклдерде ойнайды. 2003 жылы Анна кинодағы алғашқы рөліне ие болады. Бұл «Лагерь» лентасы болатын. Ал екінші рөліне араға 2 жыл салып қол жеткізеді. Ол кезде «Ғылым граниті» комедиясында ойнайды. Аннаның жұлдызды сәті «Ымырт» картинасынан кейін басталып, атақты атанады. Ол өзінің кейіпкері Джессикамен вампирлік саганың басқа да бөлімдерінде ойнайды. «Ымырттан» кейін Анна белгісіз жерде триллеріне түседі. Осыдан кейін «Марк пен танысу» комедиясында ойнайды. Алайда бұл картиналар Анна ойнаған келесі картиналарға қарағанда байқаусыз болып саналды. Анна ойнаған келесі фильм басты рөлдерін Джордж Клуни мен Вера Фармига сомдаған 2009 жылы жарық көрген «Көкке жетсем» драмасы болды. Анна мұнда екінші орындағы рөлде ойнайды. Әйткенмен оның жақсы ойнағаны соншалық Оскар мен Алтын Глобусқа ие болады. Осындай байсалды рөлден кейін жас мисс Кендрик жастарға арналған комедия жұлдызы. Әрі жас, әрі дарынды актриса ретінде таныла бастады. Мысалы, осыдан кейін «Өмір керемет» драмасы шақырылды. Алайда ол жеңіл жанрды да тастамады. Скотт Пилигрим бәріне қарсы комедиялық картинасына да түседі. Кейінірек Анна Кендриктің кейіпкері «Жұмысқа тұру» және «Бөтелкелестер» ленталарында көрінді. Бұған қоса Анна Кендрик пен Ричард Дженкинстің қатысуымен «Кеңсе» хикаясының жұлдызы Джон Красинскийдің фильм түсіретіні белгілі болды. Картина «Холлар» деп аталатын болады. Режиссердің де картинада ойнайтыны сөзсіз. Оған мұнда жоғарыда аталғандардан басқа серік болатын актерлардың бірі Марго Мартиндейл. Красинский өзінің отбасына көмектесу үшін туған қаласы Нью-Йоркқа оралуға тиісті Джон Холларды сомдайды. Себебі анасының басына ота жасалу керек. Сонымен қатар ағасы мен әртүрлі себептерге байланысты әкесінің үмітін жоғалтқан әкесіне де көмегін тигізеді. Красинскийдің сөзінше, бұл оның оқитын ең жақсы сценарийлердің бірі. Картинаның түсірілімі жақын уақыттарда басталуы тиіс. Қайғылы кейіпкер бейнесін сомдау 20 жастағы актриса Дакота Фаннингке бұйырды. Актриса ауыр науқасқа шалдыққан қыз туралы «Алаудағы сана» драмасына түседі. «Алаудағы сана» Сюзанна Галаханның өмір жолы туралы, оның 24 жасында энцефалитпен күрескені туралы туынды. Бұл қыз өз ауруына қатысты әртүрлі психикалық жағдайлар мен ауыр жайттарды көп еске түсіреді. Картинаны продюсерлейтін Фаннингтің үлкен әріптесі Шарлиз Терон. Естеріңізге сала кетейік, Дакота Фаннинг науқасқа шалдыққан адамдар өмірі туралы күрделі тақырыпты бірінші рет ойнап отырған жоқ. Ол 7 жасында «Мен Сэммін» картинасында ақылы артта қалған қызды сомдаған. 2 жыл бұрын Фаннинг «Қазір дәл уақыты» атты фильмде ісіктен қайтыс болған кейіпкерді сомдайды. Дакотамен бірге Шарлиздің ойнауы да мүмкін. Қазір ол жоғалған қыздың авторы Джиллиан Флиннің қараңғы құпияларын аяқтады. Енді актриса Шон Пеннің «Соңғы тұлға» түсіріліміне және «Бәрі керемет» бестселлеріне дайындалуда. Өкінішке қарай бізге берілген уақытта өз мәресіне жетті. Ал мен сіздермен аз уақытта қоштасамын. Бізді көріп, сапалы кино жайлы ақпаратқа қаныңыз.